Бүгін 3 күнге созылған аялаған Астана 2015 республикалық балалар байқауы өз мәресіне жетті. 8-12 жас аралығындағы жас орындаушылар сайысында алматылық Данелия Төлешеваның бағы жанып бас жүлдені жеңіп алды. Жүзден жүйрік шыққан жеткіншек енді жаңа толқын 2015 балаларға арналған халықаралы байқауда ел намысын қорғайды. Данелия үміткерлер арасындағы ең жас қатысушы, соған қарамастан өнерлі өрен өзгелерді басып озды. Жас әншінің талантына тәнті болған қазылар алқасы жоғары ұпай берді. Жалпы ән додаға еліміздің түкпір-түкпірінен мыңға жуық жас дарын қатысуға ниет білдірген. Ал ақтық мәреге 12 сайыскер ғана жолдама алып жарысқа түсті. Айта кетейік, аталмыш байқау жыл сайын Астана күні мейраммен тұспа-тұс келеді. Биыл жас өнерпаздар сайысы 3-ші рет өткізіліп отыр. Жеңіске жеткеніме қатты қуанып тұрмын. Шынымды айтсам, бас жүлдені ол жылаймын деп ойлаған жоқпын. Өйткені менің қарсыластарымның барлығы да мықты болды. Енді жас толқын байқауына барымды салып дайындаламын. Жақсы өнер көрсетуге уәде беремін.